Мен балаларымды көрмегеніме бір айдан астам уақыт өтті. Провизорлық ауруханалардың дәргерлері 14 күндік ауысымда жұмыс істейді. Алайда ауысымнан кейін олар тағы 14 күн карантинде оқшаулануы қажет. Отбасынан алыс, қауіпке жақын жүрген аққалаттыларымыз туралы толығырақ келесі бейне материалда. Қарлығаш Шариязданова қарағандылық дәрігерлердің арасында сұхбат беруге жалғыз болып келіскен маман. Ол өз сұхбатында жұқтырған науқастармен жұмыс жасайтын дәрігерлердің сезімі туралы айтуға келісті. Облыстық балалар ауруханасы қазіргі таңда привизорлық ауруханаға айналды. Сол себепті де барлық бригада вахталық әдіспен жұмыс жасауда. Екі апта бойы дәрігерлер аурухананың ішінде тұрып жұмыс жасаса, келесі екі апта карантинде оқшаулануға мәжбүр. Меня зовут Шариязданова Карлығаш Тукасна. Менің есімім Шаярданова Карлығаш. Мен облыстық балалар клиникалық ауруханасында директордың орынбасары болып қызмет етемін. Қазіргі жағдайда біздің барлық қызметкерлер провизорлық орталықта жұмыс жасауда. Бригада 14 күндік жұмыста қалады. Осындай жағдайда жүруге қазіргі жағдай себепкер. Біздің әрқайсымыз вирус жұқтырып алуға қауіппен бетпе-бет келетінімізді білеміз. Мен балаларымды көрмегелі бір айдан асты. Каникул кезінде 16 наурызда балаларымды ата-анама жібердім. Себебі арты осындай боларын түсіндім. Қиын әрине, өте қиын. Өз отбасыңнан жырақ жүру өте ауыр. Оларға да ол жақта қауіп төнуі мүмкін. Бәрімізде әрине үрей бар. Қарлығаштың айтуынша оқшауланып жұмыс жасау өте қиын. Дәрігерлер де пенде. Сондықтан да ауыр қызметті атқарып жатқан аққалатты абзал жандар тұрғындардан барынша түсіністік пен шыдамдылық танытып үйде болуларын сұрайды. Себебі тек осындай оқшауланудың арқасында ғана аурудың алдын алуға мүмкіндік туындап, көрінбейтін жауды көп болып жеңуге болады. Конечно, страх есть у всех. Страх... Бұл жерде барлық жағдай жасалған, қажетті қорғаныс заттарының бәрімен қамтылғанбыз. Дегенмен вирус аса жұқпалы, оны жұқтырып алу әпсәтте. Бастысы тезірек аяқталуы. Менде қазір сіздер сияқты отбасымның қасында болғым келеді. Таңғы кешкі асты отбасымен бірге ішудің өзі бақыт. Барлық аналар сияқты балаларымның қасында болуды қалаймын. Менде қазір үрейден гөрі сағыныш басым. Я, дәрігерлер өміріне қауіп төндіргені үшін оларға қосымша ақы төленеді. Алайда бұл ақша отбасы жандарынан алшақ жерде тұруды және олар үшін алаңдаушылықты ақтамайды, дейді дәрігерлер. Хотелось бы, чтобы поскорее все. Сондықтан да сіздерден өтініп сұраймын, үйде қалып оның тоқтауына көмекші болыңыздар. Бұл жағдайда басты қауіп қарияларға, балаларға. Тыныс алу жолдарында жүрегінде ақауы бар балаларға барынша көңіл бөлудеміз. Сондықтан да ешкім науқастанбас екен деп тілейміз. Карантиндік тығырықтан бірге шығамыз. Бекежан Ардағұлы, Равиль Валеев, 5-арна.